Сәлеметсіңдер ме, құрметті оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы жақсыдан үйрен, жаманнан жирен. Балалар, бұл бөлімде біз сендермен жақсы мен жаманды ажыратуды үйрендік. Бүгінде жақсы мен жаман туралы білімімізді есімізге түсіріп талқылаймыз. Бүгінгі сабақта сендер мәтін мазмұны бойынша пікір білдіретін сұрақтарға жауап бересіңдер. Суреттерге мұқият қараңдар. Суреттердегі жақсы және жаман іс-әрекеттерді ажыратайықшы. Бірінші сурет – жақсы. Себебі табиғатты аялап, ағаш отырғызып жатыр. Екінші сурет – жаман. Себебі ағаштың бұтағын сындырып жатыр. Үшінші суретіміз – жақсы. Үлкенді құрметтеп, көмектесіп жатыр. Төртінші суретіміз жаман. Себебі бала қоқысты кез келген жерге лақтырып, қоршаған ортаны ластап жатыр. Балалар, сонымен жақсы деген не? Жақсы дегеніміз мейірімділік, кішіпейілділік, қамқорлық, ізеттілік, қайырымдылық, адалдық екен. Жаман дегеніміз не? Жаман деген өзімшілдік, мақтаншақтық, әдепсіздік, ұқыпсыздық, еріншектік, дөрекілік. Балалар, сендер тек жақсы қасиеттерге ұмтылады деп сенемін. Себебі жақсы болу өзіңе байланысты. Жақсы болуды өзгеден іздеудің керегі жоқ. Адамның жақсы істерге ұмтылуы, айналасындағылармен сыпайы қарым-қатынас жасауы өзіне байланысты. Мәтінді мұқият тыңдаңдар. Әйнек адам. Бір баланың титімдей досы әйнек адамы болды. Өзі мөп-мөлдір. Бір ғажабы, қасиетті әйнек адам досының не ойлағанын біліп қояды. Бала анасының тілін алмай, сыртқа ойнауға шыққалы жатса, әйнек адам бұрынғыдай мөлдіремей, сәл-пәл күңгірт тартып, олай етуге болмайды. Әуелі ісіңді тындыр. Ойнауға содан соң шық, дейді. Бала ұялып қалады. Дереу жұмысқа кіріседі. Жұмысын бітірген соң ғана сыртқа шығады. Әйнек адам үндемейді. Бірақ қайтадан мөп-мөлдір түске енеді. Бірде баланың аулада бірге ойнайтын жолдасы ауырып қалды. Бір күн өтті, екі күн өтті. Бала досын есіне алмады. Әйнек адамына көзі түсіп еді, жауар бұлттай түнеріп кетіпті. Кімге жамандық жасап қойдым? Деп сұрады бала. Ешкімге жаманшылық жасаған жоқсың. Тек досыңды ұмытқаның болмаса. Баланы ұят қысты. Дереу ауру досының үйіне тартты. Оған анасы сыйлаған бір шоқ гүлін, үлкен алмаларын ала барды. Әйнек адам осылай баланы нағыз адам, нағыз дос болып өсуге баулыды. Ол баланың ұят ары еді. Енді мәтін мазмұны бойынша сұрақтарға жауап беріңдерші. Әңгімеде кімдер туралы айтылған? Бала мен оның досы әйнек адам туралы айтылған. Әйнек адам неліктен кейде күңгірт тартады? Бала әдепсіздік жасағандықтан. Әйнек адам баланы қандай жақсы қасиеттерге үйретті? Қамқорлық пен мейірімділік қасиеттерін үйретті. Нағыз адам, нағыз дос болып өсуге баулыды. Балалар, сендерше, өз достарыңа адалсыңдар ма? Ендеше дос туралы бейне материалға назар аударыңдар. Шөл далада Жәнібек пен Азамат әлденеге келісе алмай ерегесіп қалады. Жәнібек ашуланып, Азаматтың кеудесіне итеріп жібереді. Азамат бұған ренжігенмен үндемейді. Бірақ құм бетіне бүгін менің жан досым кеудемнен итерді деп жазып кетеді. Содан соң сапарларын ары қарай жалғастырады.
Көп ұзамай алдарынан үлкен көл кездеседі. Екеуіне суға түсіп салқында болсақ деген ой келеді. Жағадан алыстап кеткен Азамат суға бата бастайды. Жәнібек жалма-жан көмекке ұмтылып, оны өлімнен құтқарып қалады. Азамат өз-өзіне келген соң тасқа ойып мынадай сөздер жазады. Бүгін менің жан досым өмірімді құтқарып қалды. Мұны көрген Жәнібек, алғашқыда құмға жазып едің, енді тасқа жазып отырсың. Мұның мәнісін түсіндірші деп сұрайды. Сонда Азамат: бізге біреу зиян тигізсе, істеген ісін құмға жазуымыз керек. Өйткені кешірім желі оны өшіріп жібереді. Ал біреу бізге жақсылық жасаса, оны тасқа жазғанымыз дұрыс. Дауыл, боран болса да, тасқа жазылған жазуды ештеңе өшіре алмайды деген екен. Балалар, бейне материалдан тәлім тәрбие алды деп ойлаймын. Сабағымызды ары қарай жалғастырайық. Берілген мақалдарды жалғасын тауып көріңдерші. Жақсымен дос болсаң, жетерсің мұратқа. Жаманмен дос болсаң, қаларсың ұятқа. Жақсының жақсылығын айт, нұры тасысын. Жамандықты ұмыт, жақсылыққа ұмтыл. Жаман шайқап сөйлер, жақсы байқап сөйлер. Жарайсыңдар балалар, сендер де мақалды дұрыс таба алғандарыңа сенемін. Бұл мақалдарды жаттап алыңдар. Берілген өлеңді бірге оқиық. Балақайды жұбатып ек. Апай айтты рахмет, малды өріске ұзатып ек. Атай айтты рахмет, көк шыбықты құлатып ек. Айтпады ешкім рахмет. Балалар, өлең не туралы? Өлең алғыс айту туралы. Кез келген жағдайда алғыс айтуды ұмытпаңдар. Келесі өлеңді оқығанда, өлеңнің әр тармағынан кейін рахмет сөзін айтып отырыңдар. Анаға өмір сыйлаған үшін, әкеге қорған болған үшін, далаға гүлдері мен көк шалғын үшін, күнге жылуы үшін, жұлдызға қараңғы түндегі жарығы үшін, досқа көмек берген үшін, әжеге ыстық алақаны үшін, суға тіршілік көзі болған үшін, мектепке білім берген үшін рахмет. Бүгінгі сабақта белсенді болғандарың үшін рахмет. Бүгінгі сабақта нені үйрендіңдер? Әйнек адам мәтінінің мазмұны бойынша пікір білдіретін сұрақтарға жауап бердіңдер. Адамдарға тек жақсылық жасайтын жақсы азамат болып өсіңдер. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар.